Ақмола облысында өзі жұмыс істеген компаниядан 12 миллион теңге ұрлаған бас есепші 7 жылға сотталды. Ол бірнеше жыл қатарынан қаржыны жалақы есебінде өзінің және туыстарының есеп шотына аударып отырған. Экс-бухгалтердің ақша жымқырғаны куәгерлердің айғақтары мен банктен алынған мәліметтер және сот экономикалық сараптамамен дәлелденді. Ол кінәсін сотта толық мойындады. Жұмыс берушіге келтірілген шығын толық өтелді. Бас бостандығынан айырылған бухгалтерге мемлекеттік ұйымдарда өмір бойына лауазымды қызмет атқаруға тыйым салынды.